әртүрлі сылтау, бос сөз айтып баланың тірлігін жасаудың қажеті жоқ. Мектеп салып жатқан мердігерлермен кездескен Түркістан облысының әкімі Дархан Сатыбалды осылай деп олардың жұмысын сынға алды. Себебі жаңа оқу жылының басталуына санаулы уақыт қалды, бірақ өңірде жаңадан салынып жатқан кейбір мектептердің құрылысы әлі бітер емес. Олардың ішінде жайлы мектеп ұлттық жобасы аясында құрылысы басталған білім ошақтары да бар. Түркістан облысында 50 мың баланы қамтитын 63 мектеп салынады деп бекітілген, оның 29-ы биылғы жылдың еншісінде. Мердігерлерге жағдай жасалды, инфрақұрылымы жүргізілген жер телімдері бекітілді. 63 мектептің жер телімдері бөлініп, толығымен мемлекеттік жер ақысы алынып, Самұрық қазына констракшн атына рәсімделген. 24-ші жыл пайдалануға берілетін 29 мектептің 4 мектебі инженерлік инфрақұрылыммен қамтылған, оған инженер инфрақұрылым құрылысын қажеттілігі етпейді. Қалған 25 мектептің инженер инфрақұрылым жүйелерінің құрылыстары 100% аяқталған. Жайлы мектеп ұлттық жобасы оқу орындарының тапшылығын шешуге, апатты мектептерді және үш ауысымды оқытуды жоюға бағытталған. Десе де құрылысқа жауаптылар кешігіп жатыр. 1 қыркүйек күні оқушыларды қабылдау тиіс мектептердің пайдалануға берілу мерзімі созылған. Мердігерлер кешігудің себебін құрылыс материалдары қымбаттап, жұмыс қолы жетіспейтіндігімен байланыстырып отыр. Сондай ақ сараптама қорытындылары мерзімінің созылуы да құрылыс барысын баяулатқан. Сараптама уақыты 60 күнге дейін беріліп отыр. 60 күнге дейін. Ал облыс әкімі Дархан Сатыбалды міндетін орындауға асықпай жүрген мердігерлерге көтере алмайтын шоқпарды беліне байлама деп ескерту жасады. Себебі жоспар бойынша қыркүйек айында 4, қазан айында 11, жыл соңына дейін 14 мектеп тапсырылуы керек. Сондықтан өңір басшысы жауапты сала мамандарына тапсырма беріп, құрылыс қарқынын жылдамдатуды тапсырды. Сіздермен айттым ғой, бәне маусымда кездескен кезде проблема бар деп айтқан жоқсыздар. Мен бәріңізді әрқайсын шақырып алып осыны сөйлестік. Біреулеріңіз көтерген жоқсыздар, проблема бар деп. Ал енді проблема жоқ па? Бітіріңіздер, бітті. Басқа мал жоқ. Алып алыңдар да енді жүресіңдер ана базардағыдай. Анау еді, мынау еді деп. Кірмеу керек еді ондай болса. Уәде берді, но осындай кезде тапсырамын сені. Толығымен тапсыру керек бәрін. Айта кетейік, жайлы мектептер отандық жиһазбен, заманауи құралдармен жабдықталуы тиіс. Бастауыш және жоғарғы сыныптар үшін оқу кабинеттері және спорт залдары бар жеке блоктар қарастырылған. Оған қоса жоғарғы деңгейдегі қауіпсіздік шараларымен қамтамасыз етілмек. Нұрдәулет Сыздық, Мақсат Оңалбай, Түркістан 24.